Ишгалчылар Нариман жилалны да жидди жинайет япмасында кабатлады. Шымды Меджлис рейсінің бірінші муавины башкаларны диверсия япмаға кызыштырганындан гайры диверсия япмасында да кабатлана. Буны адвокат Николай Полозов білдірді. Оның сөздеріне көре Нариман жилал ишгалчыларге шатлық етмеге рет етті. Улар оңа низбетен 12 экспертиза кечирежек ола. Имайчылар Ахмеджитеки ФСБ бинасында мабуснен коруше білді. Жилал Сизудаки 2 ятақлы камерада свидетели Еговы тешкилятны азасынен берабер тутулганны хабер еткен. Оозына яхшы дуя адвокатларына Азиз ве Асан Ахтемов аққанда унутмамаға рижа айтып, оларға мектуб берді. Нариман жилал Қырым платформасынан саммитінде иштирак еткен сон яқалануға азыр олғанны яза. Ишгалчылар акемиетні онен разы олмағанларны қорқытмаға истеген интиқамжы деп адландырып, бойсунмамаға ве теслим олмамаға чағырды. Буду продолжать борьбу доступными мне здесь в заключении способами. Во время обыска в моем доме сотрудник, его производивший, между прочим, сказал: «Ваше оружие – слово, а это гораздо опаснее. Так что мое оружие со мной, мое слово со мной, мое слово с вами». 8 лет назад вы, мой народ, делегировали мне право представлять ваши интересы, наградили высоким статусом и ответственностью, перед лицом которой я не мог молчать и прятаться. Я выбрал этот путь осознанно и не сверну с него. Со мной рядом моя любимая жена, мои близкие друзья, весь мой народ и весь мир. И никаким стенам этого не изменить. Не опускайте руки. Пусть сотворенное со мной не вселяет в вас страх, а ведь это одна из их целей. Наши предки гордо пронесли небесное знамя с золотой тамгой. Сделать это должны и мы. Александр Полянский ве Олег Глушко бу ишгалчылар кеченлер азапларға угратылған аға қардаш Асан ве Азиз Ахтемовларға тайынленген адвокатлардыр. Сөзді имайчыларның ресімлерінің Меджлис рейсі Рифат Чубаров өз Facebook сайфесінде айдынлатты. Уларынан көзлері оғынды ишгалчылар тұтылғанларыны қиынады. Уларны көтеклеп өлдіруінен қорқоздылар. Асанны ата электрик ағынен қиынап өзіні ифтира атмаға мечбур еттілер. Полянский ве Глушко бұны біле-біле кормемізлікке ұрмақта. Ми маємо неспростовні дані про те, що адвокати Полянський і Глушко залучені в беззаконня, що здійснюються катами ФСБ щодо Асана і Азіза Ахтемових. Саме внаслідок їх співучасті в беззаконні карателі мають можливість формально легалізувати здобуті ними під тортурами визнання. Асан Ахтемов ишгалчылар тайынлеген адвокат Олег Глушкодан вазгечіп Айдар Азаматов оны қорчаламасы үшін аңлашма имзалаған. Бұны адвокат Асан Ахтемовнен СИЗОда корышып олған сон хабер етті. Асан язған аризасына Айдар Азаматов өз Facebook сайфесінде дерчетті. Ама бұна бақмадан біраздан Асан ве Азиз Ахтемовларны белі олмаған ФСБ хадимлері бияз газелге отыртып СИЗОдан тақиқат әрекетлері кечірілмесі үшін алып кеткен. Бұл әрекетлер кечірілмесі аққында тақиқатчылар Азаматовны хабердар етмек керек еді. Адвокаттың сөздеріне көре мабуслер мустақил адвокатлардан вазгечмесі үшін кенеде басқаға уғратыла біле. Тек Қырым ишгалчылардан азат етілмесі, репрессиялар, қанунсыз яқалану ве азапларға чектірілулеріні тоқтата біле. Раз повезли на следственные действия, значит, мне следственные органы обязаны сообщить об этом в соответствии с УПК РФ. Если повезли опять уговаривать отказаться от меня, значит, опять будет давление. Так как отказ в письменном виде от назначенца и о моем допуске от Асана я получил. Бунда Рифат Чубаров емин. Оның үшін дүнияны журатлы олмаға чағырды. Чүнки ишгалның 7-ші еліндан сон радсызлық білдірілмесі етерлі де келдір. Мова йде не лише про Наримана Джеляла і не лише про Ахтемова Азіза чи Ахтемова Асана. Мова йде про більше ніж 100 політв'язнів, подавляюча більшість з них кримські татари. Ми маємо зробити все для того, щоб якомога їх звільнити. Я розуміюся, що від того чи іншого заклику чи пояснення одразу питання все не вирішується, але для мене є дуже важливим, щоб вже було, щоб всі, хто причетний до обговорення тієї глобальної кризи, яка в світі встановилася з причин російської агресії, війни проти України, щоб всі вже усвідомлювали, що лише висловлювати стурбованість – це вже має бути соромно.
3000 рублей пара жазасы. Ишгалчылар махкемесі фаал Ирина Копыловаға Русия паспортны алмастан Қырымда яшағаны үшін бөле пара жазасын белгіледі. Сентябрінің 8-ден башлап ишгалчы полис хадимлері Копылованың евіне 4 кере келген. 8 сентябрь күні оңа низбетен протокол түзмек үшін оны полис бөлігіне дабет еткенлер. Оңа низбетен түзілген бұл екінші протоколдыр. Илік протокол сентябрінің 4-інде карантин сыңырлануларыны боза деп түзілген еді. О күні қадын Қырым татарларынан берабер ФСБ бинасы оғыне шығып қырсызланған Қырым татарлар не ерде олғанын айтмаға талап еткенлер сырасында еді. Амон Верус гвардия о күні 58 инсанны тұтты. Екі кірші қырсызланғанларының ақырабасыны полис хадимлеріне бойсын мағанында қабатлы олырақтанып, 15 күнге апсқанеге аттылар. Қалғанларыны карантин қайделері бозылмасында қабатлы протоколлар түзділер. Инсанларыны автобусларға yüklеп полис бөліклеріне алып кеткен еділер. Қайғыру федерацизлық сеслендірілмесі етмес. Украина Milli Tehlikeçilik ve Müdafaa Şurasынан Катиб Алексей Данилов Украинаның ортақлары сөз бергені кібі Русия тежавузынан күреште етерлі қадар дестеклемей деп сая. Бұны Радио Свобода үшін берілген интервьюда айтты. Данилов Украинаның ортақлары тарафından да фаал дестек olmalı деп қайдеті. Ми покладаємося перш за все на себе і на своїх справжніх партнерів. Мені дуже приємно і я дуже був вражений, коли така кількість партнерів підтримали Кримську платформу, але зараз після цього мають бути дії. Ви бачите, що зараз відбувається в Криму? Так. Порушення прав людини. Людей забирають до в'язниць, людей забирають, лишають їх можливості жити, їх катують. І оце словосполучення «ми занепокоєні» на сьогоднішній день, я вважаю, що занадто замало для того, щоб все це продовжувалося в сучасному світі. Даниловның сөздеріне көре вақтынже Украина незареті алтында бұлынмаған территорияларының ишгалден азат етілмесі 5 сценарийге көре керчеклеше біле. Шымда сияси ұқуқи вариант амелге кечірілмекте. Силалы құбетлер иштирагынен Қырым ве Донбассның ишгалден азат етілмесі шымдылік мүмкін дегіл деп айта Данилов. Повірте, наші Збройні сили в змозі очистити територію Донецької, Луганської області. Ми можемо повоювати за територію Криму, але треба мати на увазі, що ми не можемо собі допустити, щоб десятки, сотні тисяч людей полягли під час таких військових операцій. Тому що у нас якраз є розуміння, де є ця межа. Але це не значить, що у разі необхідності ми не будемо цим користуватися. Украина Қырым меселесіні музакире етмеге исрар етсе Путиннан Зеленскийнен көрішігі кечірілмес. Бұны Русия президентінің матбуат катибі Дмитрий Песков хабар етті. О Путин Зеленскийнен музакире етмеге азыр олған екені меселелер Минск аңлашмалары ве Париж шерінде кечірілген Норманд форматы саммитінің аңлашмаларының еріне кетірілмесідір деп қайдетті. Айны вақытта Украина президенті Володимир Зеленский ишгал етілген Қырымнан Украина еркенна қайтарылмасыны музакире етмек үшін Путиннен көрішмеге умут ете. Бұнен бәрібер Зеленский Русияны Украина топрақларынан ишгалден азат етілмесі аққанда конушмаға мечбур етме басталарыны тапа білежегінде емін. Якщо буде зустріч в нормандському форматі, ми працюємо над цій зустрічі, то буде повернення якоїсь кількості людей. Я не вірю всіх на всіх. Все, про що ми домовляємось, вони ніколи 100% не роблять. Росія це не робить. Але тим не менш, якщо буде зустріч, буде якийсь результат. А результат 100 людей, 50, 2 людини. Та скільки буде? А скільки буде? Я вважаю, що це результат нашої зустрічі, крок за кроком. Қырым ишгал етілмесінде иштирак етті, біраздан Украина таққачыларына теслим етілі біле. Прага шеріндегі авалиманда Украина режасынен Русия ватандаш Александр Франчетти тұтылған. Ерлік күттеви хабер басталарының малюматына көре, о 20 жылдан зияде Чехияда яшайма Қырымға сық-сық барайды. 2014 сенесі Қырым ишгаленден бір қач күн евел Франчетти ярмадада 11 исянжыдан ибарет олған Северный ветер адлы истихбарат группасына тешкіл етті. Олар электрик ағлары ве газ боруларына незарет алтына ала, Қырым ишгаліне қаршы шыққанларыны тақып етеді. Бұны Франчетти бір интервью вақтында таздықлап, оның тешкіляты Русия флотының командалығынен ишбірлік япқанны қайдетті. Чехия радиосы білдіргенне көре 2019 сенесі Чехиядаки жасуслыққа қаршы тешкілят Франчеттинен мерақланған. Украина баш прокуратурасының офисінде тұтылған Русия ватандашыны теслим етменге рижа етежек.
Офіс Генерального прокурора звернувся до Міністерства юстиції Чеської Республіки ще у серпні 2020 року із запитом прокуратури Автономної Республіки Крим та міста Севастополя про видачу громадянина Російської Федерації. Орган досудового розслідування розшукує його для притягнення до кримінальної відповідальності за участь у непередбачених законом збройних формувань «Самооборона Криму» та «Сєвєрний вєтір». Вақыт келер ертема кечма олежекміз. Сөзде Қырым Федераль университеті ишғал етілген Қырым сакинлеріні Русия Девлет Думасына қанунсыз сайлауларда иштирак етменге чағырған ерні язып, масқара oldu. Сөзде İçtimai ve Terbiye iş boyunca департаментінің мудирі Евгений Бубнов музыкалық клипте баш ролны icra etті, оның артында студентлер ойнай. Сабық Украина мемуры рэпер баш киімінде ойнап, яшларны сайлав бөліклеріне келмеге чағыра. КФУ приглашает на выборы. Не зашло? А можно так. Мы рано или поздно однажды скопытнемся. Пульни своим поступкам. Все ждут, чтоб ты завелся. Вот ты придешь на выборы, и это будет круто. Потратишь ты на это всего 1 минуту. Евгений Бубнов 2012 сенесіне қадар Қырымның табиат қорығы бойынша комитетінің ел башчысы еді. 2011 сенесі Қырым прокуратурасы оңа қаршы жинай дава ашқан соң, оны бұл вазифеден бошаттылар. Біраздан дава қапатылғанына бақмадан, о 2 ел девамында жемаат фалиетінде иштирак етмеді. Қырым işгалінден соң Единая Россия фырқасынан Қырым бөлігінде идари комитетінің ел башчысы oldu. 2015 сенесі қанунсыз тесіс етілген Қырым Федераль университетінің ректор муавини olarak çalışı başladı. Қырмызы залимны урмет етмеге өгретелер. Ишгалчылар Ахмеджетте Қырмызы террорның тешкілятчысы Феликс Держинскийге қойылған эйкеліні яңылатты. Эйкел açılması мерасимінде ветеранлар ве кадетлер иштирак етті. Арби урба ве пилоткаларны киген оғланлар Держинский бюстіне Қырмызы қаранфилдер кетіріп қойды. НКВД yolbaşçısынан емірінен 1,5 миллиондан зияде инсан өлдірілген. Бұл сырада Украинада большевиклерге қаршылық көстерген әрекет yok етілген еді. Кадетлер оғынды ФСБ işgalciler idaresinin temsilcisi çıkışta bulundu. Onun sözlerine göre Держинский köprülerini yanıdan kurdu. Devletini ise fuqarilikten kurtardı. Шимали Корея uzaq mesafеге uça bilgen yangi qanatlı raketаны sınады. Talilciler aytqanına göre bu Шимали Кореяның o'zek silasını taşı bilgen birinci raketasıdır. Шимали Корея devlet televizyonu onun uçurulması hakkında ilan etken son, Janubiy Koreya ve Amerika Birleşken Devletleri bu gerçekten oldu mu yok mu teşkiri başladı. Розвідки Південної Кореї і Сполучених Штатів тісно співпрацюють і глибоко аналізують ситуацію. Janubiy Koreyaның Mudofaa nazirligi onun Shimaliy komşusuna bu malumatını tasdiqlamaq mumkin değil деп bildirdi. Як ви знаєте, військова гаряча лінія між Південною та Північною Кореєю працює погано. Март ayında Шимали Корея қысқа месафеге ұшыра білген жаңы баллистик ракетаны сынады. О қанатлы ракеталарыны январының sonunda Джо Байден Америка президенті вазифесіне тайынленгенінден бірқач saat sonra ұшырды. Шимали Корея ракета ташы білген күчік өзек силасына ишлеп шығара білді ме, жоқ мы суалі esastır. Evvelsi Шимали Кореяның лидері Ким Чен Ин күчік бомбаларының ишлеп шығарылмасы оның devletinin esas maqsады olğanını bildirgen edi. Sentyabrının 11'inde yüz bergen teraktlardan son 20 yıl geçti. New York'taki egiz qoleler turgan yerde okun vefat etkenlerge bağışlanған Аңуф merasimi keçirildi. 2001 senesi terrorcular tarafından zapt etilgen uçaklar bütün dünya alışveriş merkezi ve Pentagon binasına urdu. Da bir uçak Pensilvaniyadaki tarlağa düştü. Kurbanlarının soysopları ve dostları ularının adlarını nevbetnen okudu. Ummen alganda okun 2977 insan vefat etti. Дуже зворушливо. Зазвичай в місті шумно, але тут всі поводяться тихо. Урочиста атмосфера. Я просто хотіла подивитися, як всі вшановують цей день і поминають загиблих людей. І я подумала, якщо вже я тут на 20-річчя, то теж візьму участь.
Це цілком змінило наше життя. Мій брат пожежник, він був тут 3 місяці, потім захворів на рак, і його життя більше не те. Емоції накривають. Я плачу з 6-ї ранку. Тільки жителі Нью-Йорка можуть зрозуміти, що сталося в той день, ніхто інший. В той день я була в церкві, молилася за всіх. Мій двоюрідний брат втратив дружину, багато знайомих втратили друзів. Це дуже сумно. Я приїхав сюди, щоб просто віддати данину поваги і згадати тих, хто втратив життя, хто втратив членів родини, перше рятувальників і військових. Я сам 21 рік служив у флоті, так що просто приїхав поглянути людей. Бу турист Аргентинадан келді. Почуття різні. Нікому не подобається, що тут сталося. Жертви були з усього світу. Але це також об'єднало людей. Тут багато добра і багато скорботи. Мында Буляңов мерасимлері эр ел кечірілі.